Бірінші мойын омыртқасы немесе ауыздық омыртқа атлант деп аталады. Бірінші мойын омыртқасының ерекшелігі денесі болмайды. Денесінің орнына алдыңғы доғасы болады. Аркус антериор деп аталады. Алдыңғы доғасында алдыңғы төмпегі болады, туберкулум антериор, сыртқы жағынан, ал ішкі жағынан екінші мойын омыртқасының тісі келіп бекінетін тіс ойығы болады. Фовея дентис деп аталады. Артқы доғасы аркус постериор. Оның да сыртқы жағында артқы төмпегі болады, туберкулум постериор. Алдыңғы және артқы доғалары бүйір жақтарынан бүйір массаларымен қосылады. Масса латералис деп аталады. Бүйір массаларының жоғарғы және төменгі жақтарында буындық ойықтары болады. Фовея артикулярис супериор жоғарғы буын ойықтары және төменгі буын ойықтары фовея артикулярис инфериор. Буын ойықтарына сәйкесінше жоғарғы буын беттері және төменгі буын беттері жайғасқан болып келеді. Бүйір массаларының екі жағында, бүйір жақтарында көлденең өсіндісін көруге болады. Көлденең өсіндісінде көлденең өсіндінің тесігі орналасады. Артқы доғаның бүйір массаға өтер жерінде омыртқа артериясының жүргесі орналасқан. Sulcus arteria vertebralis деп аталады.